Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов полиция қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында облыстық ішкі істер департаментіне су жаңа қызметтік автокөліктердің кілтін табыстады. Еліміз бойынша басталған ұлттық бірыңғай тестілеудің екінші күні Қарағандыда қалай өтті. Ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығы өткізген сайысқа әр өңірден жиналған 200 үміткер қатысқан. Олардың арасынан ең мықты деп танылған 30 әскери қызметкер ғана жүлделі орынға талаптады. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті 103 жаңа қызметтік автокөлікпен толықты. Арнайы мақсаттағы темір тұлпарлар Қазақстанда құрастырылған. Полиция қызметкерлерінің 25 жылдық мерейтойымен құттықтаған облыс әкімі Ерлан Қошанов тұрғындардың тыныштығы мен қоғамдық тәртіп сақшыларының жұмысына табыс тіледі. Қазғатар тұрған су жаңа темір тұлпарлардың бесеуі Kia Cadenza, енді бір бесеуі Собол, қалғаны Rio маркалы көліктер. Қызметтік мақсаттағы автокөліктердің жартысынан астамына сигналды дыбыс құрылғысы орнатылған. Және радиостанциялар, бейне тіркегіш сияқты заманауи талаптарға сай құралдармен жабдықталған. Облыстық ішкі істер департаментін жаңа автокөліктермен қамтамасыз ету, ол мемлекеттің құқық қорғау органдары қызметінің сапасын арттыруда атқарып жатқан ірі шаралардың бірі. Осы мақсатта облыстық қазынадан 2,5 миллиард теңге қаражат жұмсалған. Алдымызда біздің полиция қызметкерлерінің 25 жылдық мерекесі келе жатыр. Сол мерекемен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Сыймай тұрған 103 автокөлік осының барлығы бүгін осы полиция қызметкерлері сіздерге тапсырылады. Қызметтік көліктер жол патрульдік полиция бөліміне, учаскелік полиция инспекторларына, аудандық басқармалар мен әкімшілік полициясының кезекті бөлімдеріне пайдалануға берілді. Темір тұлпарлар тәртіп сақшысының жұмысын жеделдеп, қоғамдық тәртіпті ретке келтіруге зор септігін тигізбек. Әкімдіктің қолдауының негізінде бүгінгі таңда полицейлердің жұмысын жетілдіру үшін аз қаражат бөлініп жатқан жоқ. Облыстық ішкі істер департаментінің материалдық базасы жылдан жылға нығаюда. Тек соңғы 2 жылдың ішінде облыстық ішкі істер органдарының автопаркі 150-ден астам автокөлікпен бірігіп толықтырылды. Ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Байменді-ұлы аймағымыздың тәртіп сақшыларының атынан облыс әкіміне алғыс білдірді. Қарағандының бас полицейі мемлекет қамқорлығы мен қолдауының арқасында тұрғындардың тыныштығы мен құқығының бұзылмауын қадағалайтын күштік құрылымның жұмыс сапасы одан әрі жақсарады деп сенім білдірді. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміз бойынша күні кеше ғана басталған ұлттық бірыңғай тестілеуге Қарағандының мектеп түлектері шпаргалкалармен кірмек болған. Тіпті бір оқушының өзі ұялы телефонын аяқ киімі түгілі шұлғына дейін тығып жатты. Сонымен жаңа форматта өткізіледі деген тестілеудің сұрақтары қандай болды? Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаеваның бейнесюжетінде толығырақ. Таңғы сағат 7:30 университет алдына жиналған мектеп түлектерінің алғашқы легі аудиторияға 8-ден асағана кірген. Өйткені металл іздегіш құралынан өткен оқушылардың екінің бірінен шпаргалка мен ұялы телефондар табылып жатты. Білімдерін сынаған түлектер емтихан сұрақтарының былтырғы жылға қарағанда қиын болғанын айтады. Әсіресе логикалық сұрақтар көп кездескен. Логикалық сұрақтар көп түсті, бәрінен сол қиын болды. Бұрын бұндай сұрақтар болмаған, бірақ бәріне дайын болдық. 100-ден асырғым келіп тұр, бірақ енді қалай болады? Болашақта Қарағанды экономикалық университетіне түсетін арманым бар. Және де үміттеніп отырған балым 80-90. Ал білім басқармасындағылар биылғы жылы Қарағанды облысы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуді 5000-нан астам оқушы тапсыратынын айтады. Қарағандының 3 бірдей жоғары оқу орындарында бір уақытта өткен бүгінгі емтиханда алғашқы болып Қарағанды мен Шахтинск қалаларының оқушылары тапсырыпты.
По области у нас в этом году закончилось. Был ұлттық бірыңғай тестілеу үш кезеңге бөлінді. Тестілеу 21, 22, 25 маусым күндері тапсырылады. Облыс бойынша 7000 оқушы мектеп аяқтады. Оның 70% тестілеуді тапсыруға ниет білдірді. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 8%-ға көп. Сағат бірден өте сынақ тапсырғандар біртіндеп шыға бастады. Дегенмен жүздерінен қобалжу байқалмады. Есесіне оқушылардан гөрі ата-аналары көп алаңдаған сыңайлы. Баланың қатты неті болмайды. Оқу нетсе, оғамдаса, оқу не осы, сұрақтырға айта алмайды, жауап бере алмайды. Мен сосын оның бетінен сүйіп, қашар салдым. Бірақ білімдерін сынаған мектеп түлектерінің көбі мамандықтарын әлі таңдамағандарын айтады. Өйткені қазіргі таңда қандай саланың сұранысқа ие екенінен бейхабармыз дейді. Ал тиісті бағыт-бағдар беретін нұсқаулық Қазақстанда жоқ екен. Жалпы осының кесірінен Қазақстан бойынша бүгінде грантқа тапсырған түлектердің 80% мамандық әлі таңдай алмай отыр. Бірақ бұл мәселеден оқушылар жуық арада арылатын болады. Себебі сұранысқа ие болатын жаңа 100 мамандық энциклопедиясы шығуы мүмкін. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жермасыншы маусым күні Экспо 2017 халқаралық көрмесінде Финляндияның ұлттық күні өтті. Тәңертенен кешке дейін финаншылары, бейшілері мен музыканттарының өнерін тамашалаған қонақтар Скандинав елінің мәдениетімен танысты. Ал Астанаға Лапландиядан арнайы келген нағыз Санта-Клаус балаларға қуаныш сыйлады. Бұл Лапландиядан келген нағыз Санта-Клаус. Скандинавтықтар оны Йолупуки деп атайды. Көрмеге келген қонақтар мен балалардың зор ықыласы мен қызығушылығына осы кейіпкер ие болды. Мен мұнда шанаға бұғы жегіп емес, ұшақпен ұшып келдім. Себебі қазір жаз. Қыс келгенде шанаға бұғы жегіп саяхаттаймын. Сіздерде өте ыстық екен. Бізде Лапландияда жаз болса да ауа температурасы 10 градустан көтерілмейді. Бұл күні мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев финляндиялық әріптесі Саули Нинистемен бірге Финляндия павильонын аралап көрмеге қойылған экспонаттармен танысты. Сондай-ақ екі жақты келіссөздер де жүргізілді. Қос мемлекет арасындағы дипломатиялық қатынастың берік екендігін айтқан Финляндия президенті бірлесе жүзеге асырылған бизнес жобаларға да тоқталды. Қазақстан мемлекетімен 25 жыл бойы жалғасып келе жатқан ұзақ мерзімді дипломатиялық қатынас орнады. Менімен бірге бір топ бизнес делегациясы келді. Олар қазақстандық әріптестермен сауда-саттық саласын дамытуды көздеп отыр. Сондай-ақ бүгін Астанаға сыртқы сауда министрі де келді. Ол делегация құрамымен жұмыс істеуде. Екі жақты келіссөздердің нәтижесі Хельсинки мен Астана арасындағы тікелей әуе рейсінің ашылуы болды. Саули Нинисте фин кәсіпкерлері экспорттаумен қатар Қазақстандық әріптестермен бірігіп инвестиция құйып серіктестік орнатуға да жол ашық екендігін айтты. Концерттік бағдарлама барысында көрме аясында өткізілген сурет байқауының жеңімпаздары мен жүлдегерлері марапатталды. Өнер бәйгесінде Астана қаласының балалар үйінің тәрбиеленушілері үздік деп танылды. Кештің көркін қыздырған фин аяз атасы балаларды құттықтап сыйлықтар табыстады. Мәдени бағдарлама Финляндия эстрада жұлдыздарын қатысуымен өткен концертке ұласты. Скандинав әншілерінің арасында отандық өнерпаздардың шығармаларымен жақсы таныс музыканттар да болды. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Қарағанды Жезқазған бағытындағы тас жолда жолаушылар автобусы өртенді. Оқыс оқиға 20 маусым күні сағат 16:00 шамасында орын алған. Абырой болғанда қоғамдық көлікте шыққан қызыл жалыннан зардап шеккендер жоқ. Ютонг маркалы жолаушылар автобусы Қарағанды Жәйрем бағытындағы жолдың 838 шақырымына жеткенде өртене бастаған. Кенеттен пайда болған қызыл жалын автобустың қозғалтқышы орналасқан бөлігінен шыққан. Салон түтіндей бастаған кезде көліктегі 49 жолаушы мен жүргізуші түгелдей аман есен сыртқа шығып үлгерген. Санаулы минуттардың ішінде автобус түгелдей жанып кетті. Зардап шеккендер мен мерт болғандар жоқ. Автобус автопарк номер 3 иелігінде жанудың себептері анықталуда.
Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының 25 қызметкері мен ардагерлері Қазақстан полициясының мерейтойы қарсаңында төс белгілерімен марапатталды. Сондай-ақ салтанатты шара барысында қызмет бабында ерлікпен қаза тапқан тәртіп сақшылары да елеусіз қалмай есімдері ұлықталды. Именно к полицейским обращаются люди за помощью, оказавшись в сложной ситуации. И полицейский всегда должен быть... Салтанатты шараның бас алдымен бейбіт күнде батыр атанып қаза тапқан ішкі істер саласының қызметкерлері үшін қойылған ескерткіш басына тағзым етуден басталды. Бір минуттық үнсіздіктен кейін ғана мерекенің ресми бөлігіне кіріскен ішкі істер басқармасының басшылығы бірқатар қызметкерлерді төс белгілерімен марапаттады. Мың 1996 жылдан бері ішкі істер саласында абыройлық қызмет етіп келе жатқан Салин Шахназар бүгін екі бірдей төс белгімен марапатталып отыр. Мерейтой қарсаңында еңбегі еленіп жатқан полиция подполковнигі елдің тыныштығы мен амандығына ешбір марапат жетпейді дейді. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасында бір үлкен мереке өтіп жатыр. 25 жыл толып отыр полиция күніне. Сол күнде міне бүгін Қарағанды қаласының ішкі істер басқармасының бастығының қолынан марапатталдық. Өте қуаныштымын. Баршамызға тілейтін зор денсаулық, мол бақыт, жұмыста жеміс жеміс тілеймін. Әріптестеріме арқашан ақ жол, тек қана биіктен көріне беруге тілектеспін. Бұл күні ешкімде сыйдан құр қалмады. Марапаттың басы Қазақстан полициясының 25 жылдығы төс белгілерін алса, жақсы көрсеткіштермен көзге түскендері жақсы қызмет үшін медальдарына ие болды. Ал бұл салаға енді ғана келген жас буын өкілдері мадақтама грамоталар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Бүгін міне Қазақстан полициясының 25 жылдық қарсаңында Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасы осындай мерекелік шара өткізіп жатыр. Бүгін бірқатар үздік қызметкерлеріміз бен ардагерлер төс белгілерімен бағалы сыйлықтарға ие болды. Осы сәтті пайдалана отырып барлық әріптестерімді мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Мерекелік шараның соңы осы ішкі істер саласының өнерпаз жастарының дайындаған концерттік бағдарламасымен жалғасты. Жанайдар Майкен, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласында өткен ашық есік күнінде халыққа құқықтық мәселелер бойынша тегін кеңестер берілді. Онда кәсіпкерлік палатасы, заңгер, нотариат, прокурор, судья, полицейлер, тағы да басқа облыстық басқарма департаменттердің сала мамандары көпшілікті толғандырған сұрақтарға жауап берді. Ашық есік күнін Нұр Отан партиясы мен заңгерлер одағының облыстық филиалдары ұйымдастырды. Валерия Косерева, Саран қаласының тұрғыны. Валерия жеке кәсіппен айналысады. Оған мемлекеттік органдар заңсыз тексеріс жүргізген. Бүгінде ол мәселе сот арқылы шешілетіндіктен кәсіпкер заңгерлерден кеңес алуға келген. Өзіне қажетті мәлімет алған Косерева, енді бұл келеңсіздік көп кешікпей шешілетін болды деп өзінің қуанышын да жеткізді. Была незаконная проверка. Біздің мекемеге жоспарсыз заңсыз тексеріс болған, ол енді сот арқылы заңды шешімін таппақ. Маған заңгерлер мәселені қалай шешуге болатынын түсіндірді. Ол жағдай оңай шешіледі деп ойлаймын. Мұнда менің құрбым да келіп, қорғаушылардан кеңес алған. Ол да риза болып қайтты. Шара аясында өңірдегі онға жуық органдардың өкілдері көпшілікке тегін құқықтық кеңес берді. Ондағы мақсат әлеуметтік жағдай төмен топтарға көмек беру. Бұған дейін мұндай ашық есік күні Қарағанды, Теміртау қалаларында ұйымдастырылып, 100-ден астам тұрғын өздеріне қажетті ақпарат алған. Енді аталмыш шара алдағы уақытта басқа да аудан қалаларда жалғасын таппақ. Ашық есік күнінде тұрғындардың көпшілігі әлеуметтік мәселелер бойынша шағымданып келген. Бұл мақсат адамдар тегін көмек көрсету, яғни жағдайы шектеулі мүмкіндігі жоқ адамдардың, жағдайлары жоқ адамдардың бізден келіп тегін құқықтық көмек алудың мақсаты болып табылады. Әлеуметтік мәселелер бойынша, яғни баспана мәселелері бойынша және басқа да енді біраз мәселелер бар. Құжаттарға байланысты. Ашық есік күнінде 40-қа тарта Саран қаласының тұрғыны заңгерлерден құқықтық кеңес алды. Олардың көпшілігі құжат рәсімдеу мен кәсіпкерлік мәселелер бойынша арызданған. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарабас кентінде ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты әскери бөлімдер арасында республикалық 15-ші спартакиада өтті.
Қазақстан полициясының және құқықтық тәртіп әскерінің құрылғанына 25 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған жарыста ең мықты 30 үміткер бақтарын сынады. Бұл сайыста қатысушылардың мергендігіне баға қойылады дейді ұйымдастырушылар. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 54-51 әскери бөлімінің оқу орталығында Спартакиада өтті. Біріншілікке 6 құрама атсалысты. Әр әскери топта 4 спортшы болды. Астана қаласынан келген 55-73 әскери бөлімінің дене шынықтыру және спорт саласы бойынша басшысы Аян Қасен Спартакиаданың дәстүрлі қатысушысы. Ол аталмыш додада автомат атудан бағын сынамақ. Аян Қасен бұған дейін сайыстарда 2-3 жүлделі орындарға ие болған. Биыл жеңіске жетіп, олжалы болуға тырысамын дейді. Қызықтысы өзінің әрбір жеке адам, әрбір әскери қызметшісі өзі штаттық қарудан білу керек, оны пайдалану керек қалай. Сол өзі калашник автоматтан кезінен бастап келатқан ол ең маңызды қару біздің әскери қарулы күштерінде. Соған біз сол өзіме ұнайды. Шараның басты мақсат салауат өмір салтын насихаттау болып табылады. Әр өңір бойынша 200 қатысу шеріктеліп, оның ішінен тек ең мықты 30 үміткер ғана Спартакиадада бақтарын сынайды. 15-ші мәрте ұйымдастырылып жатқан жарыста сайыскерлер 3 айналым бойынша сайысады. Бұл Спартакиадаға қоян қолтық ұрыс жарысы өтті мына Шымкент қаласында, самбо күресі Петропавл қаласында өтті. Және де көптеген барлық жарыстар 15-ші спартакиадаға сәйкес арғалыларда өтеді. Осы 15-ші спартакиада оқ ату жарысы осы Қарағанды қаласында өтуде. Әскери жарыс 3 күнге созылды. Жеңімпаз команда арнайы дипломдар мен кубокпен марапатталады. Айта кетейік, аталмыш шара былтыр Ақтау қаласында өткен, биыл Қарағандыда жалғасын тапты. Жаңабек Нарев, Дина Абдығалиева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың ілегіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.